Астана қаласында мына бутылкаларды қайда тапсыруға болатыны жайлы бүгін өзімнің ақпаратыммен бөлісетін боламын. Оказывается, осындай автоматтар болады екен, міне, Спаркло деген. Сосын осы картадан қарап, картадан тапқаннан кейін осылай тапсырасыздар. Так, ережелер жазылған екен мына жерде. Штрих кодты жоғары қаратып салу қажет екен. Міне, мен бонустарымды алайын деп жатырмын. Күшті, қараңыздаршы, бонусты қайда қолдануға болады. Спорт. Так, бьюти, сосын саяхатқа, түрлі түрлі ресторандарға. Плюс қоғамға пайдалы болу арқылы. Міне, 150 бонус, каждый на 10 бонус беріледі. Несі, осындай Спаркломат деп аталады, Спаркломат приложениесін жазып алсаңыздар, өте пайдалы екен. Прям қуанып жатырмын осындай бар екеніне.